Құрметті Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев, сіз айтқан жаңа Қазақстан, сіз айтқан әділетті Қазақстан қайда? Біз көрмей жатырмыз, біз сезінбей жатырмыз. Қайда жаңа Қазақстан, сіз айтқан? Еркексіз ғой, айтқан соң іспен дәлелдеу керек қой, айтқан соң сөзіне тұру керек қой еркек. Қайда жаңа Қазақстан? Бәрі ескі. Бәрі ескі. Баяғы ескі күн көрсі сол. Баяғы ескі сол халықтың кредиті. Сол баяғы ескі жүрісіміз сол. Мардымсыз артмақты. Баяғы сол қымбатсыз. Қайда қазы? Жаңа Қазақстан қайда? Айттың ба сол халық сезінікті жаңасын. Жаңасын сезінікті. Әділетті Қазақстан қайда? Әділет Қазақстан қайда? Айттыңыз ба, істесеңізші. Қайда әділет? Халық болып сұрап жатырмыз ғой, жабылып. Жабылып сұрап жатырмыз, утилді ал. Утилі сборды ал, первичкан төменде сұрап жатырмыз ғой. Кредиттен құтқар мына халықты, қымбатшылықтан құтқар, жұмыссыздықты азайт, жабылып сұрап жатырмыз ғой. Қайда әділет Қазақстан? Айтқаның ауыз жаман, тек айтқаның тек қолынан апарып абақтыға тығу. Қайда әділет Қазақстан? Сөз бостандығы қайда? Ана Думан Мұхаммед Кәрім бауырымызды жабылып сұрап жатырмыз да? Жабылып халық болып сұрап жатырмыз ғой. Бостандық, бостандық, бостандық деп. Құлақ естімей ма? Көз көрмей ма сізді мен түсінбедім? Қайда әділет Қазақстан? Қайда жаңа Қазақстан? Айттың ба істе еркекше? Істей алмайсыз ба? Айтпа.